психологиялық педагогикалық қолдау орталығы негізінде жаңа туған сәбиден 3 жасқа дейінгі балаларға жан-жақты қолдау, көмек көрсетілетін түзету кабинет ашылды. Онда балалар танымдық, моторлық, коммуникалық дағдылармен танысатын болады. Психологиялық педагогикалық қолдау кабинеті – бұл арнай білім беру ұйымы. Онда кез келген ерекше бала мен оның отбасы, дефектолог, психолог, логопед, тифлопедагог және сурдопедагог, физиотерапевт, массажист сынды мамандардың білікті көмегін алады. Стратегиялық мақсат – ерекше бала өсіріп отырған отбасына жақын жердегі түзеу кабинеттерінің болуы. Павлодар облыстық психологиялық педагогикалық қолдау кабинетінің құрылымына 13 кабинет кіреді, олардың бірінде ерте қызмет көрсету кабинеті ашылды. Бүгін дара қорым Шеврон компаниясының қолдауымен туғаннан 3 жасқа дейінгі балаларға арналған ерекше білімді қажет ететін балаларға және олардың ата-аналарына арналған ерте қызмет көрсету кабинетін ашады. Жалпы психологиялық педагогикалық кабинеттер Павлодар, Ақсу, Екібастұз қалаларында және аудандарда орналасқан. Ал Павлодар ауданына қарасты бұл кабинет 2017 жылы дара қорының қолдауымен ашылған еді. Мұнда ерекше білім беруді қажет ететін балалар психологиялық педагогикалық бағытта көмек алады. Психолог, логопед, дефектолог, емдеу, дене шынықтыру кабинеттері бар. Мы посещаем центр уже 2 месяца, больше 2 месяцев. Біз бұл орталыққа 2 ай келіп жүрміз. Нәтижесі жақсы деуге болады. Себебі баламыз гипербелсенді. Бір жерде отыра алмайды. Және сөйлеуде кідіріс бар. Сондықтан осында келдік. Қазір айтқанымызды тыңдайды, сөзімізді қайталайды. Балалармен ойнап, коммуникация құра бастады. Мұнда келгенімізге қуаныштымыз. Орталыққа невропатолог жіберді. Осында психологпен, дефектологпен жұмыс жасадық. Өзгерістер байқалды. Вот, вообще мы довольны, что посетили этот центр. Ерте қызмет көрсету кабинеті дамуында бұзушылықтың туындау қаупі бар. Отбасыларға жаңа туған сәбиден 3 жасқа дейінгі балаға қызмет қолдау көрсетеді. Мұнда танымдық, моторлық, коммуникациялық, өзін-өзі күту және әлеуметтік өзара әрекеттесу дағдыларын қалай дамытатын туралы білімі бар трансдисциплинарлық маманнан ерте қолдау қызметтерін алуға болады. Самал Қалиқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.